Достар, барлықтарыңызға сәлем. Сіздер мен Эльмира. Бүгін сіздерге осындай өте жұмсақ, өте дәмді салаттың рецептімен бөлісемін. Менің каналыма тіркеліңіздер, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бізге керек тауықтың төс еті, осындай копченый, сыр керек, қияр, картоп, жұмыртқа және де сәбіз. Төс етін осылай видеода көрсетілгенде кішкентай төрт бұрыш қылып кесеміз. Егер де сізде бұндай камчоны тауықты төс етін таппасаңыз, кәдімгі төс етті суға пісіріп, осылай кесіп алсаңыз да болады. Осындай свежий қиярды да мен кішкентай төрт бұрыш қылып кесіп алдым. Осылай әр ингредиентті бөлек ыдысқа салсақ, ең соңда жинауға бізге өте ыңғайлы болады. Енді картопты, пісірілген картопты осылай теркадан өткіземіз. Үлкеннен өткіздім мен терканың. Картоптан кейін сәбізді де осылай теркадан өткізіп аламыз. Келесі екі жұмыртқамызды да осылай теркадан өткізіп, тоже бөлек ыдысқа саламыз. Сырды да мен терканың кіші бөлігімен теркалап алдым. Ал енді салатымызды жинаймыз. Менде осындай қалбар, осындай формочка және үлкен ыдысқа салдым. Алдыменен картошканы саламыз. Жақсылап оны трамбовать етіп, үстінен майонезбен жағып шығамыз. Картошканы жақсылап майонезбен жағып шығу керек, себебі сухой болып қалмау керек. Одан кейін үстінен осы етті, тауықтың етін саламыз. Оның да үстін көбірек майонезбен жағып шығыңыздар. Одан кейін үстіне қиярды саламыз. Әр қабатты осылай майонезбен жағып тұру керек. Келесі кезекті сәбізге береміз. Оны тура осылай жайып шығамыз. Равномерно үстінен майонезбен жағып шығамыз. Оның үстінен жұмыртқаны саламыз. Жұмыртқаның үстін міндетті түрде майонезбен жағып шығыңыздар. Ал енді соңғы слой бізде сыр. Сырды осылай бетінен сеуіп шығамыз. Оның үстінен укроптарыңыз болса, укроппен әсемдеп қойсаңыздар болады. Сонда өте әдемі көрінетін болады. Салатты формадан шығарамыз. Өте тез шықты. Немесе сіздер алдын ала пышақпенен шеттерін босатып алсаңыздар да болады. Салат өте керемет болып шықты. Оған жарты сағат немесе бір сағат сінуіне холодильнике салып қойсаңыздар болады. Қабаттары өте әдемі көрінген. Міндетті түрде дайынап көріңіздер. 100% сіздердің отбасыларыңызға ұнайды деп ойлаймын. Қазір кесіп көрсетемін. Біздің салат өте-өте жұмсақ және нәзік болып шықты. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Тіркелуді ұмытпаңыздар.